Кежирекай Ида, алматылыктар жана акимдин келүүн калай кабылдап жатыр? Кайрылы кеш Аскар, алматылык тургундардын кийбири кала акими болуп тагайындалган Бауыржан Байбекти таанымак түгүлү, онун атын да эстип көрмөптү. Дегенмен онун салыштырмалуу түрдө жаш ары шетелде окуганын эстиген соң үмүт күтөтүндөрүн билдирип калды. Нур Отан партиясына адамдар жанын эмдеу үчүн келет. Германияда ыдыш жууган сууга эден жуат деген кайталанбас афоризмдер мен эсте калган Байбек мырзаны Алматы да кандай истер күтүп турганын Жарас Ниязбек аныктап көрдү. Елдин эмчилдикке чакырып, аким элбасынын сыныптасы дегенди мактанышпен айтатын Бауыржан Байбек жаңа кызмет тууралуу сунушту кубана кабылдагандай, Алматыда демалыс күнү шугул жыйын өткүзүп, акимдерди алмаштырган мемлекет башчысы Бауыржан Кыдырбайұлы акимдик лавазымга тагайындалган болашак түлөктөрүнүн алгачкысы экенин атап өттү. Бийлик партиясында айтарлыктай көзгө түшпөсө де, Алматы тизгинин колуна алган Байбек мырзанын бакыттан жүзү балбул жанды. Мен үчүн үлкен бакыт. Мен оны жалпы үлкен жауапкершілік ретінде қабылдаймын. Сізге көп-көп рахмет. Үлкен бақыт. Мен қолына келгенше бәрін осы әріптестермен жасауға тырысам. Алматы тұрғындары Бауыржан Байбекті көбіне республикалық айтыстарда, Нұр Отан жиындарында ғана көріп қалған. Сондықтан жаңа әкімге ең әуелі қала халқымен танысып алған жөн сияқты, себебі олардың көпшілігі әкімнің атын білмесе, кейбірі тіпті танымайды да. Жоқ, танымаймын. Алматыға жаңадан әкім келді ғой, танисыз ба соны? Жоқ, танымаймыз. Бауыржан Байбекті танисыз ба? Жоқ, танымаймын. Бауыржан Байбек деген естіпеген? Естідім, бірақ та бұрын білмейді. Башчылыкка жаңы әкім келгенін жақсылыққа балаған сарапшылар Бауыржан Байбекті алда қандай тапсырмалар күтіп тұрғанын түрліше саралайды. Әуелі 2017 жылғы универсиаданы абыроймен өткізуді басты мақсат десе, енді бірі қалаға қауіп төндіретін техногендік апаттардың алдын алу негізгі тапсырма деген пікірде. Одан өзге қалада шешімін күткен әлеуметтік мәселелер де жетерлік. Метроны ары қарай ұзарту, универсиаданы сәтті өткізу, Алатау ауданы, Наурызбай ауданы осы енді Алатау ауданын гүлдендіріп ары қарай қаланы солтүстікке қарай дамыту мәселесі менің ойымша қазір ең басты күттірмейтін дүние. Сарапшы мамандар мен қала тұрғындары жаңадан тағайындалған қала басшысы Бауыржан Байбекке ең әуелі көпшілікті мез қылған кептеліс мәселесі мен қаладағы экологиялық ахуалды реттесе деген ұсыныс айтуда. Ал Алматы аумағында кейіннен құрылған аудандардағы әлеуметтік мәселелер Бауыржан Байбек мырзаның күн тәртібіндегі кезек күттірмейтін мәселелер болса екен дейді. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро 31-арна, Алматы.